Бір, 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 бір. Но я не думала, что я поступлю. Басында ағылшыннан қиналып қалдым. Осында бір подругам тапсыра берді. Сол подругаммен бірге сеніп тапсырған. Түспей қалды, сонымен түсіп кетті. Мен өзім бөлемнен білдім, ол осында 7-ші сыныптан бері оқиды. Осында бөлем былтыр тапсырды, содан білдім. Ата-анамнан. От родителей. Ата-анамнан білдім. Инстаграмда шықты ғой. Сол кезде мен мамам жіберді. Менің апам осында оқыды, содан білдім. Здесь учился мой брат, и он мне посоветовал эту школу. У меня есть друг Рассель, он мне рассказал, как здесь интересно, хорошо. Үй тапсырмасын көп береді, сабақты жақсы түсіндіреді және окружениені тез қабылдайды. Оқушылар, мұғалімдер барлығы да. Мұғалімдердің сабақ беруі, оқушылардың бауырмалшылдығы. Мында деген өте дружелюбный окружение, балдар, мұғалімдер. В IT-лицее маленький спортзал, а там большой. Мында шын бағамен, нақты бағамен қояды. Мына мектеп атмосферасы жылы. Атмосферасы керемет. Мұғалімдердің бәрі требовательный сондай. Отношение к ученикам другое. Люди добрые. Очень умные учителя. Учителя здесь очень строгие. Ну это хорошо. Мұғалімдердің сабақ бергені және достарының отношениесі қалай қабылдаған. Как учителя преподают. Көптеген мұғалімдер жақсы қарайды, жақсы қарым-қатынаспен. Мұғалімдердің оқушыларға деген қарым-қатынастары ұнайды. Үлкен кіші демейді, бәрін бірдей көреді, жақсы араласады бір-бірімен, барлық класс. Шкафчики. Классым ұнады. Как меня встретили одноклассники. Тарих. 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 Қиын сабақ, биология, тарих. Геометрия. Ең басты сабақтар өте қиын болып жатыр. География, қазақ әдебиеті. Басында ағылшыннан қиналып қалдым. Физика. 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 Гүлнәфис апай. Азат ағай мен Алтынгүл апай. Не білмеймін. Дімкин Баянова. Әсел Талғатқызы. Гүлнәфис Қуанышқалиевна және Аяжан Нұрланқызы. Райхан Қуанышқызы. Азат ағай. Райхан апай. Айнара Мурадымовна, учитель по химии. Учитель по алгебре и по физике. Молодец. Скажите пока. Пока.